Көлікті мас күйінде басқарған үшін үшінші рет ұсталған адам жүргізуші куәлігінен 10 жылға айырылып, 30 тәулікке қамауға алынады. Бұл туралы бүгін парламент сенатында әкімшілік заңнаманы реформалау, проблемалар және жетілдіру бағыттары тақырыбында өткен конференцияда ішкі істер министрінің орынбасары мәлімдеді. Ерлан Тұрғынбаевтың айтуынша, көлікті мас күйінде басқарған адам бірінші рет ұсталса, 3 жылға дейін жүргізуші құқығынан айыру көзделеді. Бұл жағдай екінші рет қайталанса, 6 жылға көлік жүргізу құқығынан айырылады және 15 тәулікке қамалады. Айта кету керек, өткен жылы елімізде 26 мың жол көлік апаты тіркеліп, оның салдарынан 3 мың адам көз жұмған.